Абай Құнанбаев. «Қалың елім, қазағым, қайран жұртым». Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп енде құртың. Бет бергенде шырайың сондай жақсы, қайдан ғана бұзылды сырша сыртың? Ұқпайсың өз сөзіңнен басқа сөзді, аузымен орақ ұрған өңкей қыртың. Бас басына би болған өңкей қиқым, мінекей, бұзған жоқ па елдің сиқын? Өздеріңді түзелер дей алмаймын, өз қолыңнан кеткен соң енді өз ырқың. Ағайын жоқ нәрседен етер бұртың, оның да алған жоқ па құдай құлқын? Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пейіл жоқ, сапырылды байлығың, баққан жылқың. Бастамый қолда малға талас қылған, күш сынасқан күндестік бұзды-ау шырқын. Оңалмай бойда тұрса осы қыртың, әр жерде-ақ жазылмай ма жаным тырқың? Қай жерінде көңілге қуат қылдық, қыр артылмас болса да мінсе қырқың? Тиянақсыз, байлаусыз байғұс құлпың, не түсер құр күлкіден жыртың жыртың? Ұғындырар кісіге кез келгенде, пыш пыш демей қала ма ол да сыртын?